Бүгін Жамбыл облысының Түркістан облысындағы мәдени күндері басталды. Екі күнге жалғасатын шарапатта шара аймақ башысы Бердібек Сапарбаев бастаған зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен өтетін болады. Әрмен қарай Түркістан облысынан тілшіміз Шерхан Абзалұлы жалғастырады. Апта басында Жамбыл облысының Алматы облысындағы күндері өткен болатын. Бүгін міне киелі Түркістанда жалғасуда. Қазір менің қасымда мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының басшысы Ерлан Шүнісбай тұр. Ерланымыз айтыңызшы, бұл жолы жамбылдықтар түркістандықтарға қандай іс-шаралар мен қойылымдар ұсынуды? Жамбыл облысының Түркістан облысында күндері бүгін ертең күндері өтеді. Бұл жерде бүкіл ауыл шаруашылық басқармасы бар, мәдениет басқармасы, ішкі саясат, білім басқармасы бар. Келіп жатырмыз. Мәдениетке байланысты бүгін бізде тарих терең Тараздан киелі Түркістанға көш келе жатыр. Қазір соған қарсы алуға дайындалып отырмыз. Енді өздеріңіз білесіздер, ары қарай жалғасын табады. Мына жерде жабдықталған облыстық кітапхана мен облыстық музейіміз бар және қолөнер шеберлерінің көрмесімен жабдықталған. Ал ертеңгі күні біздің Жамбыл облысының Кенен Әзірбаев атындағы филармониясының концерті, гала-концерт. Ол жерге сол Жамбыл өңірінен шыққан өнер адамдары, халық әртісі Алтынбек Қорызбаев бар, Бағдат Самединова, Алишер Каримов, Музарт Лайф топтарының өнерін тамашалайды Түркістан халқы. Жақсы, рахмет. Әзірге айтарымыз осы, толық ақпаратты сіздермен дүйсенбі күні Жамбыл Ньюста бөлісетін боламыз. Шерхан Абзалы, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс, Түркістан облысынан.